Түркістан қаласында 5000 орынға арналған мешіттің құрылысы жалғасып жатыр. Өзбекстан Республикасының Түркістанға тарту ретінде бой көтеретін құлшылық үйінің тас қалау, күмбезді монтаждау жұмыстары аяқталған. Қазіргі таңда әрлеу, монтаждау, электрмен қамту және өзгеде жұмыстары атқарылуда. Түркістан облысының әкімі Мырзақ Шөкеев шаһардағы құрылыс нысандарын кезекті аралау барысында осы нысанның жай-күйімен танысты. Өңір басшысы Түркістан қаласы Яссы көшесі бойындағы желілік саябақтың құрылысы барысында бағдарлады. 11 гектарға орналасатын саябақты жыл соңына дейін тапсыру жоспарланған. Бүгінгі таңда абаттандыру, аяқ жолдар мен веложолдар салу, көшет отырғызу және каналын жүргізу 100% аяқталған. Сонымен бірге Түркістан қаласында Керуен сарай тұрғын үй кешенінде де құрылыс қарқынды. 500 адам жұмыспен қамтылған. Биыл қыркүйек айында іргетасы қаланған үйлер 2022 жылы көктемде беріледі деп жоспарланған. Облыс әкімі бастаған топ Бекзат Сатарханов атындағы спорттық сауықтыру кешеніндегі қарекетті де шолып шықты. Түркістан облыстық олимпиада резервінің мамандандырылған балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің спорт кешенін реконструкциялау және 320 орынды қосымша ғимараттың іргетасын қалау, бірінші қабаттағы тірек қабырғасын тұрғызу жұмыстары 100% аяқталған. Құрылыс және монтаж жұмыстары жобаға сәйкес орындалуда, жобадан ауытқулар жоқ. Нысан 2022 жылы беріледі. Спорт ғимаратының құрылысын сапалы жүргізуді тапсырған Өмірзақ Шөкеев жауаптыларға бірқатар тапсырма берді.